Барлығыңызға қайырлы кеш достар, сіздермен Арайлым. Бүгін сіздерге мужской каприз атты салаттың рецептісімен бөліскім келеді. Салат өте оңай жасалынады, небәрі 3 қана ингредиентпен. Рецепті білу үшін видеоны соңына дейін қараңыз. Ең бірінші бізге тауық еті қажет болады. Тауықтың төс етін алдын ала суға пісіріп алатын боламын. Яғни суға тұз қосып, тауықтың төс етін пісіріп аламын. Суған тауықтың төс етін дәл осы видеодағыдай майдалап турайтын боламын. Осындай 4 бұрышты формада жинайтын боламын. Ең бірінші қабатқа мен тауықтың етін төсеп шығатын боламын. Енді майонезімізді жағып шығатын боламыз. Алдын ала 2 жұмыртқаны суға пісіріп алатын боламын. Суған жұмыртқаларды терканың көмегімен өткізетін боламын. Енді екінші қабатқа мен жұмыртқаларды жағып шығатын боламын. Оның үстіне майонезді жағып шығатын боламын. Дәл осы жерде достар, шымшым тұз қосуларыңызға болады. Енді үшінші ингредиент ол бізде сыр, яғни ірімшік. Сырды терканың ең кішкентай бөлігінде өткізетін боламын. Және үшінші қабатқа жағып шығатын боламын. Оның үстіне майонезді жағып шығатын боламын. Салаттың биік болғанын қаладым, сондықтан келесі бетке тағы да тауықтың төс етін, оның үстіне майонездің үстіне жұмыртқаны, сонымен қатар ең соңғы сырды сеуіп шығатын боламын. Яғни алдыңғы процесті қайталап шығатын боламын. Негізі бұл салатқа пияз қосады әдетте. Алайда мен пияз қоспадым, өйткені жолдасым ұнатпайды, және мен де онша жақсы көрмеймін. Сондықтан пиязсыз жасадым, бірақ одан да дәмді болып шықты. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Үстіңгі қабатына сырды жағып шығатын боламын. Сырды қатты қолмен баспаймыз, яғни осындай лүпілдеп тұру керек. Салатты 4 бұрышты формадан шығармастан бұрын жан-жағын осылай сүртіп алатын боламыз. Енді формадан шығаратын боламыз. Салатты жарты сағатқа кемінде тоңазғышқа салып қойсаңыздар болады, немесе бірден столға қоюға да болады. Өздеріңіз көргендей небәрі 3 қана ингредиентпен осындай өте дәмді әрі керемет салатты жасауға болады. Дәл осы салатты егер жасаған болсаңыз, міндетті түрде комментарийға өз рецептіңізбен бөлісіңіз. Достар, бұдан да бөлек менің каналымда басқа да рецепттер бар салаттардың. Оны көру үшін плейлист бөліміндегі салаттар деген бөлімге өтесіз. Сол жерден неше түрлі салаттардың рецепттерінде көруіңізге болады. Егер сіз менің каналымда бірінші рет болсаңыз, онда міндетті түрде каналыма жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Сол кезде жаңа шыққан видеолардың барлығын бірінші болып көретін боласыздар. Сіздермен болған Арайлым. Рецепт ұнаса, сіздерден лайк күтетін боламын.